Армысыздар, ардақтаған эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандылық 40 жасар азамат өз ауласында кәдімгі есірткі зата соран өсірумен айналысқан. Қаладағы нөмірі АК-159-да бір тәртіппен түзеу мекемесінде жазасын өтеушілер шу шығарды. Олар басшылық тарапынан қысымға ұшырап жатқандарын айтып, құзырлы органдарға ұшбу хаттар жолдаған. Теміртау қаласындағы Самарқан су қоймасында араққа сылқия тойып алған үш адам суға батып кете жаздады. Қарағандылық 40 жасар азамат өз ауласында кәдімгі есірткі заты сорана өсірумен айналысқан. Есірткі бизнесін мықтап жолға қойған күдікті бау-бақшасын есірткі затын даярлайтын осы өсімдікке толтырып тастаған екен. Есірткі бизнесіне қарсы басқарма мен арнайы жасақ өкілдері аулаға басып кіргенде үйқожайына тықырда таянғанын сезсе керек. Сөзге келместен шаруашылығын көрсетіп, егістік алқабын аралатып жүр. Ауладағы сораның көптігі соншалық оны отауға полицейлердің өзі кірісіп, біраз тер төгуге тура келді. Санап келгенде жалпы салмағы 70 келіге жуық 384 түп сора таудай болып үйілді. Ұсталған азамат есірткі заттарын сату мақсатында дайындаған. Бүгінгі таңда заңсыз есірткі заттарын дайындау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Қаладағы нөмірі АК-159-да бір тәртіппен түзеу мекемесінде жазасын өтеушілер шу шығарды. Олар басшылық тарапынан қысымға ұшырап жатқандарын айтып, құзырлы органдарға ұшбу хаттар жолдаған. Жаңа қайларына мардымды жауаппен әрекет болмағасын наразылықтарын тіпті сотталушылардың туғандары білдіріп жатыр. Айтуларынша, колонияның қызметкерлері ойларына келгенін істеп, заңды белден басып отыр. Вот обращение осужденных в прокуратуру. Сотталғандардың мына шағым хаттарын жақындары түрмеден жасырын түрде шығарған. Колония басшылығының әрекетсіздігінен мезді болғандар, мұндай қадамға барудан басқа амалымыз қалмады деп налыйды. Табандарынан таусылып, талай құзырлы мекеменің табалдырғын тоздырдық дейді олар. Колония қызметкерлері барлық сотталғандармен малмен сөйлескендей сөйлеседі. Қазан айында екі сотталушыны далаға тырдай жалаңаш тұрғызып қойған. Остан үш ай бұрын Балқаш қаласындағы түзеу мекемесінен Қарағандыдағы тергеу изоляторына 40 сотталушы куәгер ретінде ауыстырылған. Абақтыда соққыға жығылдық деген олар бас прокуратураға шағым хат жазыпты. Бірақ көмек сұрап жазған өтініштердің біреуде діттеген жеріне жетпеген көрінеді. Бұдан өзге жақындары түрмедегі зорлыққа шыдамаған айыпталушылардың біреуі өзіне қол жұмсауға дейін барғанын айтады. Кривонос Александр. Александр Кривонос өзіне қол жұмсап, асылып қалғысы келген. Бірақ оны бірге отырған балалар құтқарып қалыпты. Бұл жайтты түзеу мекемесіндегілер жасырғысы келген. Мен немереммен кездестім. Бір нәрсе айтуға қорқады, әбден қорқып тастаған. Бірақ түрме қызметкерлерін оларға қол көтергенін айтқан. Ал прокурорлар түзету мекемесінің қызметкерлері сотталғандарды ұрып соғатынын теріске шығарып отырған жоқ. Айтуларынша қазір жазасын өтеушілерден жауап алынып жатыр. Относительно превентивного. Қоғамдық бақылау комиссиясының мүшелері тергеу изоляторына барып қайтты. Ия, бұл жағдай шынымен болған, бірақ біз сотталушылармен кездестік. Енді бұл жайтты қадағалауға аламыз. Осылайша жағдайды қатаң бақылауда ұстаймыз деген құзырлы мекеме өкілдері түзеу мекемесі басшылығының уәжін тыңдаймыз деп қалды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жахан Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласына қарасты Шахан елді мекенінің тұрғындары бірнеше айдан бері ауылдағы аурухана жабылады екен деп дүрлігіп жүр. Дегенмен облыстық денсаулық сақтау басқармасы бастығы бірнеше мәрте тұрғындармен кездесіп басу айтқанымен халық тыншымаған еді. Тіпті сондағы медициналық қызметкерлер де басқа жерден жұмыс іздеп сабылып кеткен жағдайлар болыпты. Елді мекенге іссапармен барған облыс әкімінің орынбасары жергілікті тұрғындардың ауруханасыз қалмайтынын қадап айтты. Ағымдағы жылы Шахтинск қаласындағы мектептер интернет желісімен толықтай қамтылды. Кітапхана қорындағы барша басылымдарды қысқаша түрде мектептің арнайы сайтынан оқуға болады. Оқушыларды мектеп алды даярлыққа дайындайтын балабақшалардың да жұмысы заман талабына сай жабдықталыпты. Биылғы жылы бюджеттен 4 миллион теңге бөлінді. Осы жерде 23 жыл жетекшілік қызмет етемін. Мектеп алды даярлыққа дайындауға барлық мүмкіншілік жасалуда. Қарамағымызда 10-ға жуық маман қызмет етуде. Бізде тек тірек қимыл аппараты нашар балаларды оқыту әзірге қолға алынбаған. Алайда облыс басшыларының Шахан қаласына сапарын халық асыға күткен көрінеді. Өңірде осы уақытқа дейін жұқпалы аурулар ауруханасы жабылған. Халықтың басты қорқынышы қазір жұмыс істеп тұрған емхананың жабылып қалу туралы қауесет екен. Солай бола қалса, тұрғындар 20 шақырым жердегі орталық ауруханаға сабылуына тура келеді.
Какой век это было? Бізде қаншама зейнеткерлер тұрады. 8 мыңға жуық адам тұратын Шахан елді мекені Шахтинск қаласына барып ем алатын болса, халіміз мүшкіл. 20 шақырым жерге күн ара барып тұруда оңай емес. Біздің өңірдегі көлік жолдары туралы тіпті айтудың қажеті жоқ. Істелмегеніне қанша болды? 5 жыл бойы істейміз деп айтады да қояды. Тіпті емхана қызметкерлеріне басқа жұмыс іздеңіздер дегенде бұйрық түскен көрінеді. Қайда барып не істейтінімізді білмей қалдық дейді ақ халаттылар. Все остальные мы в таком положении, я, например, даже не знаю, кем я буду работать и вообще останусь. Вы будете работать по специальности. Ауырған жанға шипа беріп отырған медбикелермен емханасыз қаламыз ба деген халық үрейіне облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова нүкте қойды. Бұл емхананың жұмысы тоқталмайды. Сонымен қатар мамандар да қысқармайды. Бұған денсаулық сақтау басқармасы да жауапты. 8000 тұрғынға қызмет жасап келе жатқан емхана әлі де жұмыс істейтін болады. Біздің міндет емхана жұмысын тоқтату емес, керісінше халыққа қызмет көрсету сапасы мен озық технологиялармен жабдықтау. Шахандықтар ендігі кезекте емхана мәселесінің тұрақты шешім тапқанша дамыл таппайтын секілді. Өңірдегі жолдардың күрделі жөндеуден өтуі де уақыттың еншісінде. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қарағандының 20 мектебіне күрделі жұмыстарын жүргізу үшін қалалық бюджеттен 370 миллион теңге бөлінген. Қомақты қаражатты күрделі жөндеу жұмыстарына жаңа жиһаздарға ұқсатып жұмсауға тиеседі. Жұмысқа тапсырыс бергендер Майқұдық шамауданындағы білім ордаларын аралап, іс барысымен танысып қайтты. Мына ғимарат сонау кеңес одағы кезінде бой көтерген тәуелсіздік алған жылдары әйгілім балаға бақшасы болса, тек 2000 жылдары ғана нөмірі 68 мектептің қарамағына берілді. Содан бері қаңыраған нысан гүлденіп, іші бала күлкісіне толды. Қазір мұнда 120 бүлдіршін тәрбиеленсе, қазынадан бөлінген 7,5 миллион теңгеге тағы 2 топ ашылады деп күтілуде. Бұйыртса, қыркүйекте бұл мекеменің табалдырығын 52 бүлдіршін аттайды. Жөндеу жүргізген мердігер жұмыстың 75% аяқтаған екен. Жыл сайын біз өзіміздің бюджеттен бөлінген қаражатқа жөндеу жұмыстарын жасап, осы балабақшаны ретке келтіріп жатырмыз. Жалпы қаламызда 79 білім беретін мекемелер болса, соның 20-сына биыл қалалық бюджеттен 370 миллион теңге бөлінген. 1200 орынға арналған нөмірі 34-ші орта мектебінің жылу жүйелерін жаңғыртуға бюджеттен биыл 13 миллион теңге бөлінген. Классно холодно было в этом учебном году. Ну немножко было прохладно, да, сейчас мы надеемся, что будет тепло. Сантехникалық, электромонтаждық және ішкі құрылыс жұмыстары ақжағалылардың көңілінен шықты. Жұмыстардың мерзімінде бітіп, еш олқылықтар болмауын қадағалау үстіндеміз, дейді қала әкімінің орынбасары. Бүгін біз Октябрь ауданы мен Майқұдық ықшамаудандарында болдық. Мұнда қолымыздан келгенше мектепке дейінгі мекемелерге қосымша топтар ашып, жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жалпы биылғы мердігерлер сенімді ақтап, өз жұмыстарын тындырып жатыр. Айта кетек, өткен жылы электронды тендер жүйесімен құрылысты мойындарына алған мердігерлер көп мекемені тақырға отырғызған. Олар қаражатты қалтасына басқасын жөндеуді тастап қараларын батырыпты. Соның салдарынан биыл мектеп балабақша құрылысы мен жөндеу жұмыстарына мемлекет қазынасынан сұралған қаражат түспей қалды. Ал қала билігі бәрі ойдағыдай іске асып, құрылыс жөндеу жұмыстары тоқтамағанда 5000 баланы балабақшаға орналастыруға болар еді деп бармақ тістеген кейіп танытады. Гүлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы, Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtech не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Теміртау қаласындағы Самарқанд су қоймасында араққа сылқия тойып алған үш адам суға батып кете жаздады. Қайыққа жабысып жандармен күйге түскен оларды кездейсоқ көріп алған Теміртаудың мұражай қызметкерлері құтқарып алған. Бұл ащы суға тойып алған үш азамат жағажайдың тұрақты демалушылар. Судағы сапар барысында моторлы қайығының қозғалтқышы істен шыққан. Суға бата бастағанда олар қайықтың шетіне жармасып үлгеріпті. Құтқарыңдар деп қарлыққан бұл шеуге қалалық тарихи өлкетану мұражайының қызметкерлері көмектескен. Жағажайға шығарылған соң оларға алғашқы көмек көрсетіліп, әйтеуір естерін жиды. Биыл Беларус үшін болған ұлы шайқастың аяқталғанына 70 жыл толды. Ұлы Отан соғысындағы қырғынды бастан өткерген ардагерлер арамызда жүр. Батыр аталарымыздың бірі Ұлы Отан соғысының ардагері Камали Дүсенбековке бүгін сәлем беруге барған биіктегілер Беларус үшін шайқасқа 70 жыл төсбелгісін табыс етті. Камали Дүсенбеков 90-да жасы ұлғайғанымен қарияның сол кездегі майдан даласында бастан кешкендері әлі де жадында екен. Ол соғысты 1942 жылдың 42-інде Сталинградтан бастаған. Беларус Қырым Балтық жағалауын неміс басқыншыларынан азат етті. Шайқасты Иркутск қаласынан аяқтаған қария 1994 жылы ауыр жарақатпен елге оралған. Гитлердің планы бойынша егерде оны жеңетін болса, қазір соғыс басталған кезде жер бетінде 1 миллиард 700 миллион халық болатын. Ал енді қазір 7 миллиард. Ал егер Гитлер жеңетін болса, өзінің Алиский кроп деп 200-300 миллионды қалдырар еді ғой. Міне кейінгі ұрпақ осыны жеңістің арқасында міне кейінгі ұрпақ өсіп отыр. Бүгінде Камали Дүсенбеков 10 баласынан 20 немере 6 шөбере сүйіп отыр. Беларус елінен жолданған алғыс хатты және төсбелгіні Қазбек би атындағы аудан әкімі табыстады. От Белоруссии. Вот. Давайте. Вы как ветеран войны, да. Все прошедшие, нам мир завоевавший. Наш живой герой. Да. Украина. Айта кете, қазір кезде ауданда жалпы Ұлы Отан соғысының 135 ардагері болса, оның 43-ы Беларусь үшін шайқасқан ерлер екен. Жеңістің 70 жылдығына орай олардың бәріне де құрмет көрсетілетін болады, дейді әкім. Гүлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қыркүйек айынан бастап қаламыздағы иесіз тұрған немесе құжаттары реттелмеген жылжымайтын мүлікті заңдастыру науқаны басталады. Заңдастыру рәсіміне мүлік жер актісі мен құрылыс актісі құжаттары ғана талап етілмек. Бұл жұмыстар қыркүйек айынан бастап келесі жылдың аяғына дейін жалғасады. Мүлікті заңдастыру жұмысы ағымдағы жылдың соңғы 4 айында қарқынды жүргізілмек. Комиссияның негізгі міндеті жылжымайтын мүлікті заңдастыру немесе заңдастырудан бас тарту туралы шешім қабылдау болып табылады. Заңдастыру жұмысын бақылайтын комиссия Қазбек би және Октябр аудандары әкімдіктерінде жұмыс істейді. Олардың міндеті мемлекеттік органдар және ұйымдар ұсынған құжаттардың мәліметтерге сәйкестігін тексеру. Қала тұрғындары өздеріне тиесілі, бірақ заңдастырмаған дүние мүліктерін өз аттарына аударып, заңдастырып алу мүмкіндігі туды. Ол үшін мүлік құнының тек 10% ғана мемлекетке төленеді. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тамыз айының 2-ші жексенбісі құрылысшылар күні. Облыс орталығын көркейтуге, кескін келбетімен өзіндік өрнегін қалыптастыруға қарағандылық сәулетшілер мен құрылысшылар еңбегінің үлесі зор. Осыған орай қала басшылығы құрылысшыларды құттықтауды бастады. Жыл сайын атап өтілетін мерекелік күнде бірнеше құрылыс фирмасының мамандары алғыс хаттармен марапатталды. Құрылысшылардың кәсіби шеберліктері мен біліктілігінің арқасында бүгінде шаһарымыз уақытпен таласа қарыштап келеді. Құрылысшылар еңбегін бағалаған қала әкімінің орынбасары Арман Жұмекенов алғыс хаттармен марапаттап толағай табыстар тіледі.
работники строительной отрасли. Сіздерді құрылышылар күнімен құттықтай отырып, еңбектегі ерен табыстарыңыз еселене берсін деген ниетімді білдіремін. Отбасыларыңызға амандық, баянды бақыт тілеймін. Қаламыздың әсем әркез гүлденуіне қосып отырған үлестеріңізді әрқашан бағалап, ескеріп отыру әрқашанда жадымызда болмақ. Қаламызда өндірістік, әлеуметтік және спорт нысандарымен қатар көшелердің ретке келтірілуі осы құрылысшылардың маңдай термен талмай еңбектенуінен туындаған жетістік. Қалалық әкімдіктен осындай марапатқа ие болған құрылыс саласының мамандары еңбектерін елеген басшылыққа алғыстарын білдірді. Қолға алынған құрылыс жұмыстарын қарқынды жүру құрылыс мамандарының еңбегі екен анық. Жыл сайын төл мерекемізде осындай марапаттарға ие болып, құрмет көріп жатамыз. Елбасымыздың құрылысшыларға көңіл бөлуі де бізді қуантады. Қазыналы өлкеміздің дәулетіне сәулет сай болып көркейе түсуіне құрылыс саласының мамандары зор үлес қосуда. Оларға құрмет көрсетіп, еңбектерін бағалау әрине парызымыз. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер командасы жеңісті жүрісінен жаңылды. Олар Еуропа лигасындағы үшінші іріктеу кезеңінен кейін сырт алаңда хорватиялық Хайдукке есе жіберіп алды. Осылайша шаһарымыздың сүйікті командасы Еуропадағы ойынын аяқтады. Хорватиялықтар Шахтердің қақпасына алғашқы допты ойынның 14-ші минутында салды. Бұдан кейін шабуылды өршіткен алаңгерлері ойынның алғашқы жартысын 2-2 есебімен өз пайдасына шешті. Жерлестеріміз ойын аяқталғанша жағдайды өзгертуге күш салғандары мен әрекеттері еш нәтиже бермеді. 90 минут ойынның соңына қарай қонақтар үшінші голды соғып, Шахтер жанкүйерлерінің үнжұрғысын тіпті түсіріп тастады. Қаламыздағы шағын несие ұйымы өздерінің дәстүрлі ашық есік күнін өткізді. Онда аталмыш ұйымның қызметкерлері өздерінің қызмет көрсету кезіндегі жұмыстарының артық кемін көпшілікпен бөлісіп, несие алушылардың пікірлері тыңдалды. Шара барысында тұтынушылар да несие ұйымының көмегіне жүгінудің тиімділігін атап өтті. Ашық есік күніне 50-ге тарта адам жиналды. Қаржы қызметкерлері жыл бойы қандай істер атқарғанын тұтынушылардың алдына жайып салды. Және несие алуда қажеттілік пен тиімділігі жиналғандарға түсіндіріліп, көпшілік те өз дегендерін ортаға салды. Қаржы орталығынан несие алуда құжат тез рәсімделеді, әрі сапалы қызмет көрсетіледі дейді тұтынушылар. Мы очень благодарны. Біз банк басшыларына үлкен алғыс айтамыз. Қызмет көрсету үлгісіне көңілім толады. Құжаттарды жылдам рәсімдейді. Бүгінгі банк ұжымы тұтынушылармен кездесу өткізіп есеп берді. Сондай-ақ пікір алмасып, жақсы әсер алдық. Шағын несие ұйымы қаржылық қызметін 1997 жылы бастаған. 2006 жылдан бері Қарағандыда жұмысын жалғастыруда. Облыста 48 маман жұмыс істейді. Бүгінде елімізде ұйымның өкілдіктері 3161 елді мекенде болса, облысымызда Қарағанды, Теміртау, Осакаровка, Шахтинск және Майқұдықта бөлімдері бар. Нұра, Бұқаржау, Абай аудандарына да несие беріледі. Несиеге берілген өзінің өтініштерін біз қысқа мерзімде қараймыз. Және де ашық сол клиентке тұтынушыға түсіндіріп, соның бәрімен өткізуге тырысамыз. Банктің 60% ауылдық елді мекендегі тұтынушылар. Облыста 3000-дай тұрақты тұтынушы бар. Қаржы қызметкерлері несие алушылар мен жобаны бірлесіп құрады. Әрдайым тұрақты тұтынушылар мен несие алудағы ықпалдылық пен қаржыны дұрыс жаратуға байланысты дәрістер, тренингтер өткізіледі. Болашақта қаржы ұйымының ауқымын кеңейтіп, барлық аудандарда бөлімдерін ашу жоспарлануда. Жәнібек Нарв, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.